12 жасқа толған балаларға арналған. Бүгін біз Мерке аудандық орталық ауруханасындамыз. Дәл осы ауруханаға шетелден келген алтын скальпер хирургтар, аты әлемге әйгілі хирургтар қалай ота жасау керектігі туралы тәжірибе алмасып жас хирургтарға үйретіп жатыр. Бұл бірінші байлық бағдарламасы. Сәлеметсіздер ме? Конференция тек Тараз қаласында емес, Мерке ауданының орталық ауруханасында да өтті. Ондағы мақсат облыс басшылығы жылына екі рет осындай форматта конференциялар өткізуді. Хирургтарды даярлауда қиындық деңгейін кезең-кезеңмен төмендетуді көздейді. Негізгі мақсаты күрделі жоғары технологиялық операцияларды орындау кезінде де, тәжірибеге енгізу кезінде де облыстық хирургиялық көмек деңгейін қазіргі заманғы халықаралық стандарттарға дейін арттыру болып табылады. Осылайша аймақ тұрғындары болашақта хирургиялық емдеудің барлық қажетті көлемін ала алатын болады. Қазіргі таңда осы Жамбыл облысында, Тараз қаласында және арнайы Мерке ауданында мына Ресей Федерациясының және Қазақстанның білікті тәжірибелі мамандардың қатысуымен эндовидеохирургия бойынша шебер-класс ұйымдастырылып жатыр. Бұл жерде арнайы Ресей Федерациясынан екі медицина ғылымының докторы келді. Бұл мына капсулдық эндоскопия бойынша және осы эндовидеохирургия бойынша Галямов Эдуард Абдулхаевич и Щербаков Петр Леонидович және осы Қазақстаннан келген бірнеше біздің осы тәжірибелі мамандар бар, Котлобовский Владимир Игоревич сияқты. Бұлардың негізгі келу мақсаты осы біздің Жамбыл облысында шебер класс ұйымдастырып, өздерінің игерген білімдерін, шеберлік тәжірибелерін осы біздің мамандармен бөлісу негізгі мақсаты. Эндовидеохирургия дейтін қазіргі таңда кең көлемде дамып келе жатқан бағыттың бірі. Егер бұрын үлкен кесінділер арқылы жасалса, оперативті емдер, қазіргі таңда осындай оперативті емдер кішігірім кесінділер арқылы жасалады. Бұның бір артықшылығы, мына науқасқа аз жарақат, аз травма келеді. Яғни айтқанда, тез тұрып кетуге, мына реабилитациялық кезеңнің өте жылдам өтуіне мүмкіндік береді. Екінші жағын косметологиялықты, оның бір артықшылықтары бар. Енді қазіргі таңда бұл ондай операциялар бізде жасалмайды емес, жасалады. Аппендектомия, холецистектомия деген сияқты кең көлемде жасалатын операциялар, олар аудан деңгейінде де орындалады. Бірақ бұл жердегі бүгінгі шебер-кластың басты мақсаты аудан деңгейінде, осы жерде бүкіл осы Жамбыл облысының аудандарының хирургтары, орта буын қызметкерлері жиналды. Ол жерде бұл аудан хирургтарына және орта буын қызметкерлеріне қауіпсіз аппендектомия жасау, қауіпсіз холецистектомия жасау нақты тоқталып өтті. Өйткені енді құпия емес, операция болғаннан кейін кейбір асқынулар болуы мүмкін. Оның кейбіреулері мынау өте күрделі технология, әртүрлі жаңағы қыздыру әдістері, коагуляциялық мәселелер бар бұл жерде, соны дұрыс пайдаланбау мәселелері де туындауы мүмкін. Өйткені техника жылма-жыл жақсарып жатыр, жаңа түрлер пайда болып жатыр. Осы шебер класста аппендектомияны қалай қауіпсіз жасау керек науқасқа, холецистектомияны қалай қауіпсіз, асқынуларды қалай азайтуға болады деген мәселелерге өте көп тоқталды. Шетелден келген белгілі хирургтар өз тәжірибесімен бөлісіп қана қоймай, мынандай лапароскопиялық аппараттар алып келіп, осы Мерке ауданындағы жас хирургтарға, жалпы облысымыздағы жас хирургтарға эндоскопиялық операцияны қалай жасалу керектігін үйретіп те жатыр.
Заманауи эндохирургиялық технологиялар ашық операциялар кезінде туындайтын ағзалар мен тіндердің зақымдануын барынша азайтуға мүмкіндік береді. Аз инвазивті хирургиялық араласулар операция жасалған пациенттің белсенді тіршілігін қысқа мерзімде 2-3 күн ішінде қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Осылайша төсек күндерінің қысқартылуы арқылы оң экономикалық әсер пайда болады. Бұл хирургиялық емдеуді қажет ететін пациенттердің ағымын едәуір арттыруға мүмкіндік береді. Ғылыми-практикалық конференция Жамбыл облысының хирургиялық қызметінің күнделікті хирургиялық тәжірибеге күрделі реконструктивті және трансплантологиялық операцияларды кезең-кезең меңгізуге бағытталған болатын. Мерке ауданымызда біздің 86 мыңнан аса тұрғындар өмір сүреді. Бүгінгі таңда біздің ауруханамыз осы тұрғындарымызға бастапқы медико-санитарлық көмекпен қатар стационарлық, ауруханалық, медициналық қызметтерді де қызмет етеміз. Соған байланысты біздің ауруханамызда жаңа заманауи талаптарға сай әртүрлі реформалық, жоғары медициналық көмек көрсететін, салалық медициналық көмек көрсететін дағдылар күннен күнге дамып, жаңа орталықтар мен бөлімшелер ашылып келеді. Бүгін өздеріңіз куә болып отырғандай, Мерке аудандық орталық ауруханасында хирургия бөлімінде облыстық денсаулық сақтау басқарма басшысының бұйрығымен шетелден келген профессор эндовидеолық хирургияның майталман мамандары біздің аудан хирургтарымен осы Жамбыл облысының әр аудандардан келген хирург мамандарына оқыту тренинг мастер-классты тікелей эфирде көрсетіліп жатыр. Қазірге дейін 2 оталық операция өтті, және 3-ші операция жасалып жатыр. Профессорлардың қатысуымен біздің хирургтардың бүгін таңнан бері қатысып алып жатқан әсерлері өте жоғары деңгейде. Себебі бұндай профессорлар бізде келуі сирек кездесетін жағдай, сондықтан олармен тікелей жаңағы пікір алмасу, тәжірибе алмасу және сол наместақ ота жасау столының үстінде тәжірибемен алмасып, сол кісілердің қолынан дағды үйрену үлкен біз үшін мүмкіншілік беріп жатыр. Одан бөлек біздің ауруханада биылғы жылғы жаңа өзгерістер өте көп. Жоғары мамандандырылған көмек көрсететін медициналық құрал жабдықтардың саны толықтырылуда. Осы жақын арада Холтер Смат, яғни бұрын біздің ауданның тұрғындары Тараз қаласына барып Холтер өтуге мәжбүр болатын болса, бір сутка жаңа Холтердің құрал жабдығын денесіне іліп жүріп, сол жерде бір ағайын туысында бір жыл болып жатса, енді қазіргі таңда біздің ауданның тұрғындары ешқайда да бармай, өзіміздің ауданда Холтерді, Сматты тексеруден, жүректі тексеруден өткізуге мүмкіншіліктері бар. Одан да бөлек ультрадыбыстық жаңа заманауи талапқа сай эксперт-кластық өте төменгі тереңдегі патологиялық өзгерістерді анықтауға арналған жаңа құрал жабдықтарды биыл алынып, ауруханамызда жақсы өзгерістер өте көбеюде. Облыс көлемінде күрделі операцияларды көрсетіп, соларды игеру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мысалы, әртүрлі жарықтар. Ол жарықтарды қазір кеспей осы лапароскопиялық құрал жабдықтар арқылы жасау болады. Одан да күрделі операциялар ертеңде әлі жалғасады. Тараз қаласында бұл жерде гемиколектомия, тоқішектің жартысын алып тастау, гастректомия, толық асқазанды алып тастау, кеспей лапароскопиялық, нефректомия деген сияқты күрделі операциялар әзірге біздің мамандар оны ашып жасап жатыр. Бірақ мына мамандармен бірлесіп осындай технологияны пайдаланып, кеспей жасау жұмыстарын үйреніп жатыр. Әрине, бұны тек бір көргеннен істеп кетеді деген сөз емес. Біз өткен жылы тамыз айларында осындай шебер-класс ұйымдастырғанбыз. Сол кезде осындай тәжірибелері мол, осының бәрін жетік игерген мамандар
тағы да келіп, бізде осыны одан әрі дамытамыз деген келісім жасаған болатын. Соны жалғастыру мақсатында өткен жылғы өткен шебер кластың бүгін жалғасы. Одан басқа арнайы тренажерлар келіп жатыр. Үш қуысында дистанционды қалай тігістерді салу керек, қалай байлау керек деген сияқты. Оның барлығы белгілі бір тәжірибені талап етеді. Ол үшін оны үйренетін арнайы тренажерлар керек, соның барлығын арнайы ал келіп, бірнеше күннен бері осындай жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл жердегі негізгі мақсат біріншіден біздің хирург дәрігерлердің біліктілігін, шеберлігін шыңдату. Екіншіден, әрине, ол дәрігерлердің біліктілігі артса, шеберлігі шыңданса, оның барлығы біздің осы медициналық көмекке жүгінетін, осындай операцияға мұқтаж болатын ертең ауырған кезде біздің тұрғындарға көрсетілетін медициналық көмектің сапасын жоғарылату, осындай технологияларды пайдалану арқылы. Шебер кластар біздер жиі ұйымдастырып тұрамыз. Осыған дейін де осыдан бір екі-үш күн бұрын арнайы оңтүстік Кореядан мына Йонсе университетінен Каннам Северанс клиникасынан арнайы эндокриндік хирург та келіп кетті. Осы қалқанша безінің патологиясына операция жасаудың жаңа технологияларын көрсетіп, біздің дәрігерлермен тәжірибе алмасып, көрсетіп, жаңа жолдарын сондай оқу семинарларын өткізді. Бұл жұмыс одан да әрі жалғасын табатын болады. Бұл жерде енді мен тағы қайталап айтып кетейін, бұндай операцияларды біздің дәрігерлер жасамайды деген сөз емес, жасайды, бірақ оны әлі жетілдіру, сапасын арттыру деген мәселе бұл жерде өте маңызды болып тұр. Сондықтан енді мен басқарма басшысы ретінде осы мастер-класстар ұйымдастырып жүргенде келіп, біздің дәрігерлермен де кездесіп жүрмін. Олардың ой-пікірлерін әрине әсерлері өте жоғары, өздеріне керекті мағлұматтарды алып, өздерінің көкейтесіп жүрген бір сұрақтарын, бұл жерде тек қана операция кетіп қалу емес, ол бірнеше осыдан кейін талқылаулар болады. Осы мамандармен отырып, жоғары білікті мамандармен, олармен талқылауға мүмкіндіктері бар, сұрақтар қоюға, сол сұрақтарға барлық қажетті жауаптарын алып, сондай бір өздерінің көңілдері толған сезімдері бар. Сондықтан бұл енді хирургия саласы ең көп кездесетін саланың бірі, бірақ біз енді тек қана бір хирургиямен шектелмей, басқа бағыттарға да осы не бойынша, өйткені мына жаңағы лапароскопиялық технология, эндовидеохирургиялық технология тек қана хирургиялық аурулар емес, эндо, лор, урология, онкология. Осы жерде біздер онкологияның да, урологияның да мәселелерін сол патология шалдыққан науқастарында осы технологияны пайдаланып, операция жолдарын игеру бойынша жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Жамбыл облысы денсаулық сақтау басқармасының шақыруымен Тараз қаласына қалқанша без ауруларының эндокриндік хирургиясындағы әлемдік көшбасшы, тынық мұхиты эндокриндік хирургтар қоғамы қауымдастығының президенті, Йонсе университетінің профессоры Чанг Хэнг Сёк қалалық көпбейінді ауруханаға келді. Алдымен профессор көпбейінді мамандармен, эндокринолог дәрігерлермен жалпы облыстағы осы бағытта жұмыс жасап жатқан жетекші мамандармен кездесті. Қалқанша без ауруларына операциялық жасаулар түрі әдіс-тәсілдері туралы заманауи технологиялар жөнінде әңгімеледі. Мамандардың бұл бағыттағы сұрақтарына жауап беріп, басқарма басшысы Әсет Қалиевпен бірге операциялық дағдылар барысындағы проблемаларды талқылады. Медициналық көмек түрлеріне қол жетімдігін арттыру үшін мүмкіндік беретін жолдарды айтып, алдағы тәжірибемен бөлісті. Қазақстанға бірінші рет келуім емес, үнемі бірге жұмыс жасаймыз. Екі күнде 19 ота жасадық. Жас мамандар көп. Жас болса да білімге құштар. Жаңашылдықты үйренуге тырысады. Қазақстан мен Корея дәрігерлері бір-бірімізге жиі барамыз. Біріктілігімізді арттырып, жаңа медициналық аппараттармен жасалатын оталардың ерекшелігімен бөлісіп, тәжірибе алмасамыз. Бұл өте дұрыс бағыт деп ойлаймын.
проводили конференцию в прошлом году в августе. Біз Жамбыл облысына былтыр тамыз айында келгенбіз. Дәрігерлермен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Білікті шетелдік хирургтардың ота жасаудағы бағыттармен науқасқа отаны қауіпсіз тиянақ жасаудың жолдарын көрсетудеміз. Бұл медицинада асқазан, ішек жолдары гинекология, урология, эндокринология саласындағы жаңа медициналық бағыт. Бүгінгі ұйымдастырылып жатқан ғылыми практикалық конференция, яғни біздің Жамбыл облысында 18-21 сәуір аралығында өтіп жатыр. Ұйымдастырушыларға мың алғыс айтамын. Біз үшін осындай тағылымдамадан практикалық тәжірибеден өту үлкен мәртебе. Біз лапароскопиялық холецистектомия отасы бойынша арнайы практикалық отадан шықтық. Өте сәтті аяқталды. Және де мамандардың өзінің біліктілігін, өзінің тәжірибесін бізбен бөлісті. Мерке аудандық орталық ауруханасында Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұйымдастыруыменен Ресей Федерациясы Санкт-Петербург Мәскеу қаласының профессор Галямовтың, Ақтөбе қаласынан Қазақстанның эндоскопиялық хирургтар одағының мүшесі профессор Котлововскийдің келіп қатысуымен мастер-класстар өтіп жатыр. Мастер-класстың негізгі мақсаты аудан тұрғындарына мынау лапароскопиялық жолмен операция жасау және жасау әдістері сол бойынша біздің аудандық дәрігерлердің қатысуымен өтіп жатыр. Аудандық дәрігерлердің және Жамбыл облыстық барлық аудандардағы орталық аудандық аурухананың хирург дәрігерлерінің қатысуымен бүгін ауданымызда 6 науқасқа операция жоспарланған. Мастер-класс бойынша 4 операция өтті. Оның ішінде айта кететін мынау жас балаларда, яғни қыз балаларында, ер балаларында жас кезінде туа пайда болатын шап жарықтарының лапароскопиялық емдеу жолдары бойынша мастер-класс көрсетілді. 10 жасар қызға туа біткен шап жарығы бойынша ота жасалынып сәтті. Одан кейін жаңа жүре пайда болған үлкен ересектердегі шап жарығының пластикасы лапароскопиялық жолмен жасалынып операция жасалынды. Және мынау босану жасындағы әйелдердегі жатыр миомасы деген диагнозбен миома, жатыр миомаларын консервативті, яғни жатырды сақтап қалу арқылы тек қана миоматозды түйіндерді алу бойынша операция жасалынды және өт тас ауруларына 4 операция жасалынды. Операциялар бір сәтті өтті. Ауданымыздағы өзіміздің мекемеміздегі хирург мамандары осы мастер-кластың арқасында осы лапароскопиялық жасалатын әдістердің қыр-сырын жете меңгерді деген ойымыз бар. Аудан деңгейінде осындай шебер-класты ұйымдастыру былтыр біз талқылаған болатынбыз. Өткен айында Жамбыл облысының ерекшелігі бұнда ауылдық жерде тұратын тұрғындардың пайыздық көрсеткіші жоғары. 60% тұрғын бізде ауылдық жерде тұрады. Яғни ауылда тұрған орталық аудандық ауруханаға келетін науқастардың саны да біршама. Талқылап қай жерде ұйымдастырамыз деген мәселе де көтерілді. Сол кезде енді біз мына хирургиялық қоғамдықпен де өзіміздің осы Жамбыл облысында талқылағанымыз қай жерде ұйымдастырған дұрыс. Енді нағыз материалдық техникалық базасы қазір осындай операцияларды жасауға мүмкіндік беретін мамандардың да осы неге жақындығы ескеріле отырып осы Мерке ауданы таңдалды. Енді бұл тек осы жерде жасалып өткізе береді деген сөз емес.
Арда алдағы уақытта жоспар бойынша жұмыс біздер мұндай шебер кластарды басқа да аудандарда ұйымдастыруымыз әбден ықтимал.